Алатрауда дәстүрлі қазіргі заман қаһарманы акциясы басталды. Қазақстан Республикасы ішкі істер органының құрылғанына 25 жыл толуына орай ұйымдастырылып отырған шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтуде. Елбасымыз полицейлер бұл адамдардың құқығын және бостандығын қорғай отырып, қылмысқа қарсы күрес жүргізуде алдыңғы қатарда тұратын адамдар деп бағалаған болатын. Шара осы қызметкерлердің ерлік істерін насихаттап, жастардың бойында патриоттық сезім қалыптастыруды көздейді. Нұр Отан партиясы Атырау облыстық филиалы ұйымдастырған дөңгелек үстелге биыл қоғам тыныштығын қорғауда ерекше көзге түскен 15 полицей мен бұрын опат болған ерлердің туыстары және жастар қатысты. Қазіргі заман қаһарманы акциясы мұнайлы өңірде 3 күнге созылады. Цель наша охватить побольше регионов. Біздің мақсатымыз мүмкіндігінше еліміздің барлық аймағын қамту. Осы қызметкерлердің ерлік істері арқылы жастарға патриоттық тәрбие беру және көпшілікке тәртіп сақшыларының жұмысын насихаттау. Сол себепті біздер жастармен алыс ауыл тұрғындармен жүздесуді жоспарлап отырмыз.